Солтүстік Қазақстан облысындағы Ақирек көне қалашығында қазба жұмыстары кезінде ежелгі темір дәуіріне тиесілі теңдессіз олжалар табылды. Тарихшы студенттер 2500 жылдық тарихы бар сырға, сақина, жебенің ұшы, көгілдір әшекемен қапталған құрал және антропоморфты мүсіншеге тап болған. Вот это антропоморфная фигура. Может быть, плохо видно, но вот эта вот голова, вот, смотрите, сидит. Бұл антропоморфты мүсінше міне басы бүгілген, аяғы мына жағы сынған. Сол кездің адамдардың дүниетанымынан, эстетикалық көзқарастарынан сыр шертетін болған. Олар құдай, мүмкін өз тайпаларының туыстарын бейнелеген шығар, яғни өнердің бір үлгісі. Каких-то богов, может быть, своих соплеменников, может быть, своих родственников там, ну, то есть к искусству они тоже относились весьма, так сказать, положительно. Сначала экспедиции мы только начинали копать. Экспедиция басталғаннан бері қазба жұмыстарын жүргіздік. Жердің жоғарғы қабатынан ештеңе табылмады. Ал қазір біз ежелгі темір дәуірінің заттарын анықтадық. Біз өткенімізді, ата-бабаларымыз не кигенін, аңаулау үшін қандай құралдар қолданғанын білуіміз керек. Бұл біздің тарихымыз. Использовали для охоты и так далее. Потому что это наша история. Ақирек қалашығындағы археологиялық тәжірибе кезінде студенттер ғалымдармен бірге қазба жұмыстарын жүргізіп қана қоймай, ежелгі темір дәуіріндегі мәдени тарихи оқиғаларды қалпына келтірумен де айналысады. Сақ дәуірінің киімін тігіп, үйлерінің үлгілерін жасайды. 2023 жылы ашық аспан астында Ақирек қалашығының мұражайын құру жоспарланған. Бұл мақсатқа ел қазынасынан 57 миллион теңге қаржы бөлінбек.